Лондондағы Гатвик әуежайында Боинг 747 әуе кемесі апатты жағдайда қонды. Оған ұшақтың дөңгелегіндегі ақау себеп болған. Салдарынан Virgin Atlantic әуе компаниясына тиесілі лайнер бірнеше сағат бойы Англия көгін айнала ұшып жүруіне тура келген. Әуе кемесінің бортында 400 адам бар екен. Абырой болғанда ұшақ жерге аман есен қонды. Зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ.